Өскеменде бірнеше көпқабатты үй тұрғындарының есеп шоттары бұғатталды. Пәтер иелері кооперативі қарыз болған тұрғындардың тез есеп айырысу үшін осындай қадамға барған. Ал тұрғындар болса, еш берешегіміз жоқ дейді. Жағдайды әріптесім Жанболат Санияз анықтап көрді. Бұл үйлер осыдан 2 жыл бұрын пайдалануға берілген. Адамдар келіп қоныстанған кезде пәтер иелері кооперативі қызмет көрсеткен. Биылғы маусым айынан бастап тұрғындар мүлік иелері бірлестігін құрған. Алайда бұрынғы қызмет көрсеткен компания қарызсыңдар деп есеп шоттарын бұғаттап тастаған. Продукты ала алмай отырмыз магазинге барып. Қарыз емеспіз, потому что олар заңсыз түрде бізге счет выставлять етіп тастаған ғой. Біз қазір осеге өткеннен кейін осеге төлеп отырмыз күнделікті. Ай сайын. Заңсыз деп санаймын. Барлық счетіміз бұғақтаған. Негізі бұл дұрыс емес. Сол бұғақты алып тастасын. Пәтер иелері кооперативі мына үйдегі 51 отбасының 80%-ның жарты миллион теңгеге жоқ берешегі бар дейді. Ал ондағы халық пен жаңадан құрылған мүлік иелері бірлестігінің төрағасы олай деп ойламайды. Ешкімді көргеніміз жоқ, біз бірнеше рет бардық, аяқ тоздырдық. Договор жоқ балам. Енді біз жұмыс деп өмір сүріп жатырмыз, сыртымыздан келгенде барлығымыздың құжатымызды ана сен отбасылық бюджетті тоқтатып тастаған. Қазір бұрынғы пәтер иелері кооперативінен ешкім жоқ. Қалалық тұрғын үй қатынастары бөлімінің жауапты мамандары бұл мәселеде соңғы нүктені тек сот қоятынын жеткізді. Если собственники не согласны, вот... Мүлік иелері ол пәтер иелері кооперативі жұмыс істемеді немесе келісімшарт жасамады деп келіспесе сотқа шағымдан алады. Бұл жағдайда тек сот қана шешеді. Бізге мұңын шаққан ел есеп шоттарындағы бұғатты алып тастауды сұрайды. Қарызды төлемейтіндерін де жеткізді, себебі берешегіміз жоқ деген сенімде. Шығыс Қазақстаннан Жанболат Санияз, Атамекен Бизнес арнасы.